Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан агротехникалық университетінде алдағы референдум бойынша ақпараттық түсіндіру тобы өз жұмысын бастады. Студенттер мен оқытушылар құрамының алғашқы кездесуі референдумда қолдау жөніндегі облыстық және қалалық штаб өкілдерінің қатысуымен өтті. Жиында сөз алғандар жаңа Қазақстанды қалыптастыруға әркімнің де үлес қоса алатынын айтты. Бұл үшін билік тарапынан ғана емес, азаматтық қоғам тарапынан да белсенділік қажет. Университеттің профессор оқытушылар құрамына және білім алушыларға алдағы референдумның мән маңызын түсіндіріп, ұсынылған өзгертулер бойынша түсінік берген жұмыс тобының мүшелері осылай деді. Жиында ата заңға енгізілетін өзгерістер мен толықтыруларға қатысты мәселелер талқыланды. Президенттік, парламенттік республикаға қарай ауысамыз деген бағыт айтылып еді. Ал мен енді байқап отырғаным, осы талқылаулар барысында да осы өзгерістер деді де, парламенттік президенттік республика деген атауды мен көріп тұрған жоқпын. Яғни кейбір өкілеттіліктерді, кейбір құзырлықтарды яғни беру жөнінде айтылады. Сосын енді мынау елдің осы көкейтесті мәселесі, бұл мынау әкімдерді сайлау мәселесі. Соның ішінде облыс, қала әкімдерін сайлау мәселесі біздерде үнемі кейінге қалдырып келе жатыр. Міне осы мәселеде өзгеріс болса, бұл әрине үлкен жаңалық болар еді. Парламенттің рөлін арттыру, үкіметтің есеп беруі, халықтың сайлау құқығын жетілдіру, партиялық тізіммен қатар мажоритарлық жүйенің енгізілуі, президенттің саяси партиялардың бәріне ортақ көзқараста болуы үшін бір партияның мүшесі болудан бас тартуы сияқты өзгерістер туралы жиналғандар өздерінің ұсыныс пікірлерін білдірді. В новом проекте Конституции хотелось бы увидеть, что Конституцияның жаңа жобасында азаматтық қоғам дамытуға мейлінше басымдық берілгенін қалаймын. Дамыған елдердегідей азаматтық қоғамның билікке ықпалын арттыру, биліктің халық алдында есеп беруі, халықтың саяси шешімдерді қабылдауға атсалысу сияқты өзгерістерді күтемін. Билік халықтың қолында болуы тиіс. Бұл әкімдер мен депутаттарды сайлауға да қатысты. Айта кетейік, референдум арқылы Конституцияның 33 бабына 56 түзету енгізу көзделіп отыр. Алайда дауыс берушілер 5 маусым күні бюллетеннен бір ғана сұрақ және ол сұрақтың қолдаймын немесе қарсымын деген жауабын ғана көреді. Өйткені Конституцияға өзгерістер біртұтас жоба ретінде жасақталған. Таңдау әр азаматтың өз қолында. Динара Жұмабекқызы, Алтынбек Тынышқалиев, Аида Сағидолла, Ақжайық, телеарнасы.